Жылжар ауданына қарасты Соколовка ауылы маңындағы Сивкова көлінде мына трактор бірнеше сағаттан бері мұз ойуда. Бұл жұмыстың өзіндік маңызы бар. Оны жауапты сала өкілдері мен табиғат жанашырлары жақсы біледі. Сондықтан су айдынына ерте келіп, іске білек сыбана кірісіп кетіпті. Уровень кислорода, растворенного кислорода в воде уменьшается. Қыс мезгілінде өзен көлдердегі оттегі азаяды. Салдарынан балықтар қырылып қалуы мүмкін. Біз бұған жол бермес үшін жылдағы дәстүрге сай аэрация жұмысын жүргізіп жатырмыз. Бұл мұз астындағы тіршілік иелерінің тірі қалуына ықпал ететін бірден-бір әдіс. Мамандар өздеріне үйреншікті қарапайым әдісті қолдануда. Трактордың немесе адам қолындағы электр бұрғыдан пайда болған ұңғымадан мотопомпа арқылы су сорыла. Нәтижесінде мұз астына оттегі барады. Қаз-қатар жасалған ұңғымалар қатып қалмауы тиіс. Қатып қалса адам еңбегі далаға кетеді. Өзен көлдерде оттегімен байытылмайды. Мұндай сәтте қамыс қолданылады. Қамыстың тығындалған тұсы тобарсығанымен түтікшенің өзі арқылы мұз астына ауа барады. На сегодняшний день у нас в области 543 рыбохозяйственных водоема. Қазір өңірдің 543 су айдынында балық шаруашылығы қолға алынған. Олардың 300-ден астамына иелері жауапты. Яғни аэрациясында жұмыстарды жалға алушылар өз күштерімен жүргізеді. Ал 200-ден астамы мемлекеттік қорда. Солардың жай-күйін біз бақылаймыз. Жыл басынан бері 62 айдын оттегімен байытылды. Жалғалушылардың жұмысын жауапты сала өкілдері тексеріп тұрады екен. Егер іс жүргізілмесе немесе көңілден шықпаса, жауапкершілік қарастырылған. Қазір өңірдегі су айдындарындағы мұздың қалыңдығы әр түрлі. Мысалы, бүгін оттегімен байытылған көлдің беті 1 метрге дейін қатып жатыр. Байболат Бектемірұлы, Азамат Баймұқан, МТРК.